Ғалия Нұртазина бүгінде мемлекеттік қолдауының шарапатын көруде. Тігіншілікті кәсіп еткен қала тұрғыны бизнес бастау бағдарламасына қатысып, 1 миллион 225 мың теңге көлеміндегі грантқа ие болған. Узнала чисто случайно. 2021 жылы бизнес бастау жобасы туралы естіп, грантқа қатысу туралы өтініш тастадым. Және менің өтінішім мақұлданды. Маған грант берілді. Сол қаржыға мен жұмысыма қажетті тігін машиналарын сатып алдым. Міне осы жобаның арқасында мен өз жұмысымды ілгерілетіп жатырмын. Яғни жұмыстың сапасы жоғарылай түсті. Сондықтан мен мемлекеттік грантқа ие болғаныма өте ризамын. Қолына тиген қайтарымсыз қаражатты тігінші тиімді пайдаланған. Шағын тігін шеберханасын ашып, өзіне көмекші ретінде бір тігіншіні тұрақты жұмыспен қамтыған. Мен жеке кәсіпкермін, бірақ жаңадан ашылғандықтан мен бір адамды ғана жұмысқа алып отырмын. Ол тігінші ретінде өте еңбекқор, жұмыстан қорықпайды. Сондықтан өзімнің жанымда осындай адамның барына қуаныштымын. Кәсіпкер тапсырыспен ғана жұмыс жасайтын айтады. Әсіресе сәнді кешкі көйлектер, анасы мен қызына арналған жұптық киімдер тіккенді жаны сүйеді. Уақытының басым көпшілігін табжылмай тігін тігуге арнайтын Ғалия Нұртазина әзірге бір бөлмелі пәтерді шеберханаға айналдырып отыр. Арманы кең көлемдегі тігін цехын ашып, ісін кеңейте түсу.